Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігі. Күн яқшы болсын бәлі юлдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Басылайымыз республикамыздың яңылықлары деп аталған бізім радио беруімізді. Биыл Карашай Шеркеш Республикасында 8 ауыл маданият үйлерін құру әм реконструкциялы бойынша құлық басылаған. Рашид Темірезовтың айтуынша, ауыл маданият үйлерінің материал-техникалық базаларын беркіту, олардың яңырту, Карашай Шеркеш ерінің халқыларының көп мүлетлі маданиятын өрлендіруге, оның аң-аңламлық эдаблық балықларын сақлауға, өсетірген яс арқанын заманын пайдалы озғаруға, әм ауыл ерінде яңы іші орынларды түзу. Себебі етейік. Сөйтіп яңы маданият үйлерін Ноғай районның Адель халқауында, Зеленчук районның Старожевой станицасында, Қарашай районның Право-Кубанский поселығында, Прикубан районның Ильичевский ауылында, Уджигута районның Важный селосында құрладылар. Абаза районның Кубина ауылында, Кішкі Қарашай районның Красный Курган селосында маданият үйлерінің реконструкциялауы барады. Озған елді Қарашай Шеркеш ерінде 12 яңыл ауыл маданият үйлері ашылғандар. Беркітіп айтпаға боламан, олардың ашылуыман ауылларда, МСО-ларда яшау янланған. Олар тек маданият құлықшыларының, яратушылық бағалықларының ем ясауқыдын тартылатаған отанлары болып қалмайдылар. Сөйле, яңы маданият үйлерінде түрлі арқаларының әдемлері заманларын пайдалы озғарадылар. Әркім өзіне янына яқын ем қызысынулары бойынша кәр табады, деп белгілеген өзінің Instagram официалы бетінде Қарашай Шеркеш Республикасын басшысы Рашид Темірезов. Көп квартиралы үйлерде капиталық ремонт ету бойынша құлықылардың барысын республикамыздың ямағатшылық палатасында тергелу болсына тұл. Сондылаған еларға созылған ұзақ болжалы программа мәнелі социалық сұрауды шешуге көплеген елар бойынша қарау берілмеге көп квартиралары үйлерді әпкек келтіруге қаратылған. Программаның әрекет етуін бірінші еларда республикада игі сұлып та жиылған, шешілуін сақлайтаған мәселелер сұрауларда бар.
мен қырымнан жол алып, кетей атыр батыр елдің әскері. Қазан юртым отлар яғып қан құйып, биле ятыр доңғыз сүйгін кәуірі. Ақ жирен мен торы атын елтіретін, шора батыр шықты елін сақларға. Қалты үшін ері үшін аталар, ана сүтін әл алдында атларға. Шора батыр, шора батыр, ел бозбайды даңылда. Шора батыр, шора батыр, күрсінеді ақ еді. Сайды батырлер, халқы үшін көкіректері күйіліп. Өткір қылыш ятағандар елдірайды, қамшылар ат жүрісін қозғайды. Нобайымның айтырылған әскері, бұл ярым шан көтеріп барады. Шора батыр, шора батыр, ел бозлайды даңылда. Шора батыр, күрсінеді ақ еді. Шора батыр, шора батыр, ұмытылмайды енді де. Атың сенің, шора батыр, нариктің ұлы шора. Асып төгілді, аямады шораяның соғызда. Түсірмеді басын төмен яуларға. Көп егітлер сол соғызда қалдылар. Қара ерге қанларын ағыстылар. Ноғайдың батыры қырқ мың сан еді. Өктім ұрқалтын айтып болмас еді. Шора батыр, шора батыр, ел бозлайды даңылда. Шора батыр, шора батыр, күрсінеді ақ еді. Шора батыр, шора батыр, ұмытылмайды енді де. Атың сенің, шора батыр, нариктің ұлы шора. Бозлайды даңылда. Шора батыр, шора батыр, күрсінеді ақ еділ. Шора батыр, шора батыр, ұмытылмайды енді де. Атың сенің, шора батыр, нариктің ұлы шора. Қараша Шеркеш жерінен спортшы Хусей Суинчев еркін күрес бойынша Россия чемпионатының күміс медалін алған. Алтын үшін күресте ол Европадың әрекетлейтаған чемпионы Ахмет Гаджимурзаевқа еңілген. Күрес 3-2 санынан құтылған. Сонда еңуге 2006 жылда республикамыздан 12 ел артта Али Айбазовта етіскен. Сынаслар Одинцовада озғанлар. Хусей Суинчев 79 килограммлық ауырлықта озған
6 жолгыста катнашкан, олардын 5-ү еңумен кутулган. Өзүнүн согушларында ул Дагестандан, Бурятиядан, Осетиядан, Амур областынын күндөстөрүн жеңген. Спортчуду Карашай Шеркеш Республикасынын башчысы Рашид Темиризов кутлады. Ак жүрөктөн жердешибиз Хусей Суйунчевди кутлайман. Ул эркин күрөш боюнча Россия чемпионатынын күмүш медалын алган. Сен кулук сүйөрлүгүң менен зегенлигиң, усталыгың менен тренерлердин Алхат Чачаевдин, Расул Чамаевдин демеулери менен алтын медалды да алаягыңызга, икон сынасылардын бийиклөөлөрүнө жетигиңе шектелмеймин, деп жазган өзүнүн инстаграмында официалдык бетинде региондун жетекчиси. Бөлі юлдастар сөйлетін лаңыз Султан Суиновтың яслық кетті дейін кетлауын. Яслық кетті ясырынып янымнан, елу тайды тасып тұрған қанымнан, таянмаға таяқ алдым қолыма. Түсейім мен ярдан кеткен елімға. Енді бауда маға шешек яйнамас, таңда біл-біл енді маға зарнамас, көзлерімнен енді оқлар атылмас. Әрулерге қарап олар сатылмас. Әру көріп, үрек енді қамылмас. Тамырымда қаным тасып қайнамас. Аллы күлі ойлар менім қинамас. Әру мені күлемсіреп сөйлемес. Ақ яслығым, алтын ноттан янғаным. Зем-зем суды ішіп менім қанғаным. Нарымады уасымға салғаным. Аппақ қуды тауып судан алғаным. Шал айғарға қағып менім мінгенім. Ақ шуғайдан әзірлігі шепкен кигенім, қолды созып нәзік белге тигенім, ат үстіне алып бетін сүйгенім. Тағы болса аданаслар айтайым, яслығымға бір сәетке қайтайым, қуанайым, көмілейім, ойнайым, язлықтағы тал теректе яйнайым. Қаты яйдай қолыма мен алғаным, сайла оқты әдірнеге салғаным, құлаш яйып оғымды мен атқаным, яғасына қос білекті қатқаным. Кетсі кетсін, ызын қуы болмайды, асыл жүрек яшау зауққа тоймайды, көкіректегі көгершіндей бүлкілдеп, лашын құстай аң ізлеуін қоймайды. Жүрегім сен көкіректе дүбірде, құлағыңға сырың айтып күбірде, қарғы батқа біз екеуіміз мінерміз, ақ шарлаққа терезеден кірерміз. Еден бауда иесінде жүрерміз, дүния зауқын тойған шақлы сүрерміз. Тек жүрегім соқпағыңда сүрінме, бек тілеймін соқпағыңда сүрінме. Thank you.
Жасы менен мен 30га барадай. Кешелерде уйку менде болмайдай. Бир ой мени парахатта коймайдай. Кешелерде уйку менде болмайдай. Ай мене парахата коймайди. Ай мене парахата коймайди. Бәлі юлдасылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.